Қадір. 3 бөлім. Бұны естіген анасы қызым-ау дей беріп еді, Айжан есікті тарс жауып шығып кетті. Көкейінде әке-шешесіне деген реніш тұтанды. Айжан жылап отыр. Жұмыс істегенін міндетсінмейді. Бірақ неге әке-шешесі бұны да ойламайды? Айжан сұраса жоқ дейді. Сенімге өзі өмірінде ұстап көрмеген айфон ап береді. Үйге қабағы қатуланып кірген бойжеткен түпкі бөлмеде жатып алды. Үйде ауыр үнсіздік. Бір кезде сенім келді. Сенен ешкім ақша сұрап жатқан жоқ қой. Берсең, өзің беріп жатырсың. Айфон алды деп ішің тарылып жатыр ма деп төтесінен қойып қалды. Өй, сен өзің әке-шешеңді ойлайсың ба? Айфон алдыртқанша соларға жылы, қыстық киім әпермедің бе? Айфонды не істейсің? Пісіріп жейсің бе? Өзің жұмыста істемейсің, деді Айжан қапаланып. Ауылда жұмыс жоқ. Жанымыз тірі болса істейміз. Қалаға бармаймын, деді Сенім де қалыспай. Сенімнің қалаға не үшін барғысы келмейтіні түсінікті. Ауылда ғашығы бар. Сексенбайдың баласы Сұлтан. Ауылда не үшін жүргеніңді білеміз. Сұлтан сені қайтсын. Құр дәмеленіп жүрсің, деді Айжан. Сенімнің көңілі босап кеткен тәрізді. Үндемей тұрды да бұрылып шығып кетті. Айжан 2-3 күннен кейін қалаға оралды. Келе сала жұмысына оралды. Ауыр болса да ақшасы жақсы. Бұдан кейін ауылға ақша жібермеймін деп бекінді. Анасы да ештеңе сұрай қойған жоқ. Айжан тапқан ақшасын өзіне жұмсап өмір сүріп жатты. Үйдегілерге өкпесі қара қазандай. Сөйтіп жүргенде италиялық бір жігітпен танысты. Антонио аударма жасауға тапсырыс берген. Шет тілін жақсы білетін Айжан тапсырысты оңай жасады. Антонио Айжанды кешкі асқа шақырды. Шетелдік азамат пен қазақ қызы бір-бірін осылай тапты. Антонио Италияда тұрады. Қазақстанда жұмыс бабымен уақытша жүр екен. Бірер айда еліне оралатынын айтты. Антонио мен Айжанның қарым-қатынасы күн өткен сайын беки түсті. Соңы махаббатқа ұласып, шетелдік жігіт Айжанға ұсыныс жасады. Бұны естіген Айжанның әке-шешесі қатты ашуланды. Әсіресе әкесі. Егер сол жігітке тұрмысқа шықсаң, сені қызым деп мойындамаймын, деп әкесі телефонның ар жағынан тегеурінді қарсылық танытты. Анасы да, сондай сары бала біздің ауылда да толып жүр. Қарағым, шетел асып кетем дегенің не, деп жылады.